Неге 1965-1985 жылдар тоқырау жылдары деп аталды? Тоқырау жылдары кезінде қандай өзгерістер болды? Тоқырау жылдары Қазақстанға қалай әсер етті? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Неге 1965-1985 жылдар тоқырау жылдары деп аталды? Тоқырау жылдары социалистік қиялдың тұйыққа тірелуі кезеңі болды. Өндіріске мемлекет тарапынан орнатылған қатаң бақылау артты. Тоқырау жылдары қандай өзгерістер болды? 1965-1985 жылдары Қазақстан шикізаттық бағытта ғана дамыды. Ал адамдардың күнделікті тұтынуына қажетті технологиялық өнім шығаратын кәсіпорындар жоқтың қасы болды. Қазақстаннан арзан шикізат экспортталса, керісінше жоғары бағадағы қымбат өнімдер импортталды. Осылайша экспорт пен импорттың ақша балансының алшақтығы пайда болды. Қазақстаннан 8 миллиард сом өнім сыртқа шығарылса, 16 миллиард сом тұратын дайын өнім ішке әкелінді. Қазақстан өнеркәсібінің құрылымында өндіріс құралдары өндірісінің А тобы басым болды да, Б, яғни тұтыну заттары тобы 20%-дан сәл асты. 1965-1985 жылдары Қазақстанда индустрияландыру үдерісі қарқынды жүрді. Еліміз КСРО-дағы өнеркәсібі дамыған аймақ саналып, жалпы ішкі өнім көрсеткіші бойынша КСРО-да Ресей мен Украинадан кейінгі үшінші орынға шықты. Одақ бойынша Қазақстан хромның 95%-ын, бариттің 85%-ын, сарғыш фосфордың 90%-ын, жемшөп фосфатының 40%-ын, мыстың 30%-ын, күмістің 50%-ын, қорғасын мен мырыштың 85%-ын шығарды. 1975-1985 жылдарда салынып, іске қосылған өнеркәсіп орындары республикада 117 бірлікке жетті. 1981-1985 жылдарда 60 бірлік болды. Өндірістік инфрақұрылым айтарлықтай дамып, магистральдік сипат алған автомобиль тас жолдары салынды. Өндірілген ұлттық табыста өнеркәсіп, құрылыс, көлік қатынасы мен байланыс үлесінің ұлғаюы қазақстандық индустрия дамуының жиынтық көрінісіне айналды. 80-ші жылдардың орта шенінде олардың үлес салмағы 59%-ды құрады. 1960-1985 жылдары, яғни 25 жыл ішінде жұмысшылар саны 2 миллион 400 мың адамға көбейді, немесе 2 еседен көбірек өсті. Өнеркәсіптің дамуы қалалардың өсуіне ықпал етті. 1989 жылғы бүкіл одақтық халық санағының деректері бойынша Қазақстанда 50 мыңнан астам халқы бар 5 қала болған. 1970 жылы қала мен ауылдың халық саны теңесті. 1980 жылдан бастап қалалықтардың саны артты. Тоқырау жылдары Қазақстанға қалай әсер етті? Бүкіл одақ бойынша қосып жазу әдетке айналды. Сыйақылар, ордендер, ауыспалы қызыл тулар және тағы басқа марапат алу мақсатында өндірілген өнімнің нақты көрсеткіштері артығымен жазылып бұрмаланды. Кеңестік бейресми экономикалық қатынастардың феномені тасығыштар деп аталатын адамдар болды. Олар кәсіпорын қақпасының сыртына тамақ өнімдерінен бастап, электр шамдарына дейінгі ұсақ түйектерді алып шығуға машықтанды. Осылайша жалпы ішкі өнім көрсеткіштеріне жазылып қойған қисапсыз өнімдер өндірушіден тұтынушыға жетпей қолды болды. Кеңестік әлеуметтік саясатқа тән қалдық деп аталатын немесе жанама қағидасына сәйкес халық тұтынатын тауарлар өндірісі өнеркәсіптің даму жоспарларының ең түкпіріне ығыстырылды.